Елбасы тапсырмасына сәйкес, ауыл шаруашылығы министерлігі асыл тұқымды мал шаруашылығын дамытуға ерекше екпін беріп отыр. Бірінші кезекте ірі қара малының санын арттыру көзделуде. Ет және сүт өнімдерінің сапасын жақсартып, экспортқа шығару экономиканың дамуына зор ықпал етеді. Бұл бағытта ең алдымен фермерлердің тәжірибесін шыңдау қажет. Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық-техникалық университетінде өткен республикалық семинарда герефорд сиырын өсіру және жетілдіру жолы сөз болды. Биыл ауыл шаруашылығы министрлігі асыл тұқымды мал өсіруге арналған жаңа бағдарлама ұсынды. Жоба Канада, АҚШ, Австралия, Уругвай сынды агроөнеркәсібі қарқынды дамыған елдердің тәжірибесі негізінде дайындалған. Канадалық фермер Рот Гилфорд атасынан қалған кәсіпті жандандырумен келеді. Еңбек династиясы 100 жылдан астам уақыт бойы герефорд сиырын өсірумен айналысады. Жайық өңіріне ат басын тіреген іскер жан семинарда өз тәжірибесімен бөлісті. Мен еңбек әулетінің төртінші ұрпағымын. 2010 жылы Қазақстанға ірі қара малын экспорттау ісін қолға алдым. Бүгінге дейін 4000-ға жуық герефорд тұқымын тасымалдадық. Ал қазір қазақстандық фермерлерге білген түйгенімді айтып, заманауи жабдықтардың тілін үйретудемін. Қысқа мерзім ішінде жергілікті шаруа қожалықтары кәсібін өркендете түсетініне сенімдімін. Герефорд тұқымы Қазақстанға алғаш 1930 жылдары әкелінген. Кейін қазақы және қалмақ сиырын бодандастыру арқылы қазақтың ақбас сиыры шығарылды. 2008 жылы елімізде герефорд саны 15 мың ғана болса, бүгінде 45 мыңға жуықтады. Мамандардың айтуынша, асыл тұқымды ірі қараны көбейту үшін ең алдымен ерекше қасиеттерін білу маңызды. Необходимо полное обеспечение рациона кормами. Аталған сиыр тұқымын жетілдірудегі ең маңызды және қажетті шарт берілетін азыққа мән беру. Дәруменге толы арнайы мал азықтарын беру керек. Соның ішінде әрине минералды тыңайтқыштардың рөлі ерекше. Кәсіппен айналысуға ниет білдірген іскер жандарға мемлекет тарапынан әрқашан қолдау бар. Асыл тұқымды мал өсіруге жаңа бағдарлама арқылы жеңілдетілген несие беріледі. Мәселен, аграрлық несие корпорациясы Қазагро қаржы сияқты компаниялардан 4-5% 15 жылға дейін қарыз алуға болады. Сондай-ақ, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы азаматтардың кәсіби жетілуіне жаңа мүмкіндіктер сыйлайды. Герефорд сиырын өсіру және жетілдіру жайы баяндалған республикалық семинардың өтуіне де кәсіпкерлер палатасы ұйытқы болды. Шаруа қожалықтарының қазіргі бағытта қалай тұқым таңдау, сонымен тұқым жақсарту, бағып күту, азықпен қамтамасыз ету, сумен қамтамасыз ету, сондай тақырыпқа теориялық білім беріледі. Семинар барысында фермерлерге ветеринарлық талаптарды орындау, несиеге берілген қаржыны тиімді пайдалану жөнінде де кеңес берілді. Еркебұлан Смадияров, Нұрлан Еділов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.